Бизнесті баста. Смотрите. Так, достар, қалайсыңдар? Ирина Қайраттан 5000 теңгеге біз деген конкретно оригинал клипін түсіріп отырмық. Ал пародия болды. А? Мұртты дейді. Өзімнің табиғи мұртым қашып кеткен менен. Алдында ұстап алдың ба? Сатып алдым, иә. Мен ұстап бердім. Менің ақшам бар. Мен байымыз ғой, қарашы. Бек екеуміз алып бердік қой да. Шүкір. Шүкір. Осындай достар болғанға. Осындай достар табуға тырысыңдар. Давайте превращение вот. Тупое превращение. Акбел. Типа андай кәдімгі Нұрболат Абдул киіп қалған кезде, иә? Оля, this my shit. О, Бля, қышып отыр. Қышыды ма? Қасырады ма? Түрін қарашы. Давай, камера номер один. Солдаттар тұрыңдар, Пушкина құрыңдар, затыңдар, атын. Сондықтан да біздің солда. Явно бұл болмайды. Бұл қазақи пропаганда. Короче, бізде съемка. Білмеймін, брат. Болашақта Бля, өсіп. Бека, кеч. Бека, кеч. Ей! Аким, ей. Кадрды алып жібер. Сенбегендер сорыңдар. Бір. Сенің соңғы видеоң осы, брат. Осыдан кейін видеоға түспей ақ қой. Түкір жерге. Оля, Ақтауды ластап шешейін. Енді қара, мына жақтан түсірейін. Мен бетімді, аяғымды, қылығымды, короче. Давай, қолыңды көтер, 5000 көрінбейді. Қолын көтер. Алтыда пятка. Дәл сол положениеде санап отыршы 5000-ді. Шешеу, бәш, үш, алты, пятка. Қаша, Расул, сен. Енді қара. Мен жүріп батырам, мына жақтан түсірейін. Қайттым. Деп сообщение келді. Бізде чисто бабка, зубная паста. Не істеп жүрсің, стол паста. А, мә, зубная паста, ёпта, это. Баспен қадап таста. Hayır. 1, 2, 3. Енді тағы біреу керек, Ера, сен отыршы, Ера. Отыршы. Не істейсің? Отыршы мен. Саған ақыл айта отырады. Дәл ула, ула. Брат, тасып үшін сен әлі фиг пойми, не болып жатыр сенімен, брат. 1-2 секунда болады сен үшін закат, пауза қойып тұрасың, өзің өміріңе тоқта, пауза болса, дым тегі жоқ та. Енді бастар қимылдатыңдар, бастар қимылдатыңдар, ей, бастар қимылдатыңдар. Шаққында қалтаңда болса, дым теңге жоқ та. Дым теңге. Екеуің такси ұстап тұрың. Бір, екі, үш. Сен бірінші съемка бастам соң видео бере алдың. Қалай? Білмеймін. Мынандай мен сенен көрдім. Маған деген мен де естіп тұрмын. Жүрейін, бос отқан. Еба. Бір, екі, үш. Кеттік, медиадаймын. Қаш. Бастады ма? Иә. Ей, жүрсің тасқа. Қаш Тез бизнесті баста. Нормал болып жүрсің ғой сен сильно. Ашып қой аспан тасқа. Кетті. Алтыңда болса дым тегі жоқ та. Да, орма. Оның орнында сығымы. Себегендер осына қолында да болса дым тегі жоқ та. Арқ. Мына жоқ, қайтадан әкел. Нормально. Ержан көрсетсін. Ой. Көрсеткен. Ой. Ей, лупа көрінбейтін жаймен бүйтшеші. Бүйтіп өшеші, бүйтіп көрінбейді ғой лупа, жаймен бүйтіп түсіре қойшеші, бүйтіп жүре. Жоқ, егер мына былай ашып тұрса, значит біз мына жаққа. О. Мама. Өзі соңына дейін қазір көріну керек, короче. Типа білімнен сусындап кетіп, о, ақша табамыз. Өзім тығып қоямын ғой баяғыда. Мен бесінші класста тығып қойдым піштіргеннен кейін. Одан кейін таппай қалдым. Ай, ол. Ұста оқушы адам құсап. Аңқ мыңқ. Сен не істеп жүрсің деген менің даусыма балам жалт қарады. Шамшырақтарған екеуі, үшеуі, төртеуі бізде үйге апарған деп дер еді. Сөйтсем, мына жерде бір ақша тұр. Мынау. Солай Сөйтсем, ақша отырып, тұр. Камера қарама. Камера қарама. Бека. Мен вообще очкиді көрмей тұр қазір.